Баршаңызга сәлем. Бүген без қуырылған тіш бара жасайтын боламыз. Ол үшін қамырды етке салатын қамыр сияқты илеп жайып аламыз. Оны пельмень етіп кесеміз төрт бұрыштап. Оның ішіне пюре саламыз. Пияз бен бұрышын тұзын салып пельмень етіп түйіп аламыз. Одан кейін қызып тұрған майға қуырып аламыз. Bugünkü öte dämli boldı. Sizler de jasap körüngizder. Kanalımıza like basıp, komentariya kaldırıp, tirkelip koyuğu da unutpağınızdar.